أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما Бүгін тағы да біздер бір сахабаның өмірімен таныса кетейік иншалла. Бұл сахабаның аты Усейд радиаллаху анху деп аталады. Бұл сахаба жөнінде Аллахтың елшісі алейхиссалату вассалам бір хадисіне береді. Ей Усейд, сені періштелер тыңдады дейді. Осы кісі жөнінде бүгін осы кісінің өмірбаянымен танысқалы отырмыз. Бәрімізге белгілі, Медина қаласына, бұрынғы Ясрибке ең бірінші жас жігіттердің ішінен сол жерге дін таратуға аттанған топтың ішінде Мусаб ибн Умейр радиаллаху анху деген бір жас жігіт бар еді дін таратуға. Сөйтіп ол кісі Асад ибн Зурра деген бір сол жердегі қауымның басшысының үйіне барып тұрақтады. Сөйтіп соның үйінде кісілерді шақырып, соның үйіне әркез сол үйде дінді кісілерге насихаттап жатты. Бұл жігіттің, Мусаб ибн Умейрдің айтылған уағыздары бір сондай керемет еді. Сол Медина қаласындағы халық, сол жаңағы Асад ибн Зурраның үйіне барып, көптеп сағаттап, уағыз тыңдап, дінді біліп, тіпті бұл кісі өзінің бір Құран оқығанда бір дауысы ерекше еді. Сөйтіп, ұзақ оқып, Құран тыңдайтын еді. Сөйтіп, көптеген мұсылмандардың қатары сол Медина қаласында Аллахның қалауымен көбейіп келе жатты. Сөйтіп бұл кісі артынша қасындағы Асад ибн Зурра екеуі бір кісінің құрма бағына барып уағыз айтпақшы болды. Сол жерде қауыммен кездесіп, сол бақшаға барып, осы кісі тағы да барып басқа бір мұсылмандар қастарына келіп сол уағыз тыңдамақшы болып бәрі отырып уағызын бастаған кезде алыстан Усайд ибн Аль-Худайр және қасында Саад ибн Муаз екеуі сол мединалық кісі еді және бір тайпаның мықты бір басшылар еді. Сол кісілер осы Мусаб ибн Умейрдің уағызын айтып жатқанын көрді. Сол кезде жаңа Саад ибн Муаз Усейдке радиаллаху анху қарап айтты. Бұл Меккеден келген бір жас жігіт біздің жерімізге келіп дін таратып жатыр. Біздің ата жолдан, аталарымыз тауып келген діннен біздің осы жүректері әлсіз болған, әлсіз адамдарымызды өзінің дініне кіргізіп жатыр дейді. Мен өзім барып, соны тоқтатар едім. Өкінішке орай, жаңағы Асад ибн Зурра менің ағам болғасын, жаңағы жас жігіт соның қамқорлығында болғасын, мен ағама қарсы бас көтерім келіп тұрған жоқ. Сондықтан сен барып, соның анық-қанығын біліп қайтшайшы деді. Сөйтіп, Усейд радиаллаху анху қолынан найзасын алып, сол қарай шаба жөнелді. Барған кезінде алыстан келе тұрған Усейдті жаңағы Асад ибн Зурра радиаллаху анху көріп, нәл деді, мықты бір батыр келе жатыр деді, сақ болды. Бұл сенің уағызың арқылы бұл дінге кірсе, көптеген бұның астындағы қауымдастары бірге дінге кіреді, исламға бір жеңіс келер еді. Сөйтіп, жаңағы Усайд радиаллаху анху жақындап атынан түскеннен кейін, кім еш шаспастан Мусаб ибн Умейр еш шаспастан бұған бір бұрылып қарап, сенің дінің не деді, не таратып жатсың? Осы біздің арамызда әлсіз болған, рухани әлсіз болған адамдарға не айтып жатсың? Сол кезде жаңағы жігіт айтты. Мусаб ибн Умейр жас жігіт еді ол кісі. Сол қарап бедеп айтты. Мен қазір саған өзім айтып жүрген уағызымды айтып көрейін бірінші. Сен тыңдап көр. Ұнап жатса қабыл етерсің, ұнамасақ бізді осы өзіңнің мекенінен қуып жіберерсің. Жақсы деп найзасын жерге қадап қасына келіп отырды. Мусаб ибн Умейр радиаллаху анхудың уағыздары бір өте керемет еді. Аузынан шыққан сөздері, жүзі бір сондай нұрлы. Адамға қараған кезде адам оның жүзінен бас көз алмай ұзақ қарайтын еді. Аузынан шыққан әрбір сөздері және бір Құран оқыған кезде Құранның пайғамбар алейхиссалам қандай күйде түсті, сондай күйде етіп оқып жеткізетін еді. Сөйтіп, жаңағы Усейд радиаллаху анху бұны тыңдағаннан кейін
бүйтіп айтты, бұл неғылған керемет сөздер деді. Енді сіздің дінге қалай кіремін? Сол кезде Мұсаб ибн Умейр неғыл деді, біздің дінге кіру үшін бар болғаны бар, ғұсыл ойнасын, содан кейін Алла жалғыз тәңір және Мұхаммед алейхиссалам оның елшісі екенін айтсаң, одан кейін саған намаз жүктеледі деді. Сөйтіп ол кісі сол жердегі алыстамай барып, ғұсылын құйынып алып, сол жерден барып өзінің калима шахадасын айтып, артынша бұл кісі 2 ракат намаз оқыды. Ол кісі дінге келгеннен кейін көптеген ғалымдарымыз айтады. Усайд радиаллаху анху бір шөлді далада бір адам, көз алдарыңызға елестетіп көріңізші, шөлді далада бір адам суды іздеп, ашығып, сол сумен кездескенше іздеп келіп жатырған адам бесі бұл кісі де солай еді дейді. Сол Құранға, осы исламды қабыл еткеннен кейін Құранға деген бір махаббат ерекше дейді. Әр уақытта бұл кісіні сахабалар айтады, біздер таң батып бара жатқан кезде, яғни түн батып бара жатқан кезде, айналаның бәрі адамның аяғының жүрісі басылғаннан кейін, айналаның бәрі тынышталғаннан кейін, бұл кісінің бір өте жақсы көретін уақыт еді. Сол уақытта бұл кісі шығып, өзінің Құранын оқып отырады еді, бір керемет даусымен. Сахабалардың көбі осы кісінің дауысын тыңдауға жиналатын еді. Және әлі иман келтірмеген мүшриктер де осы кісінің бір керемет қырағатын тыңдауға сол жерге ол кісілерге жиналатын еді. Сөйтіп, бірде Усайд радиаллаху анху қасында Яхия дейтін баласы бар. Екеуі бір алаңға шығып, жол жөнекей келе жатып, жаңағы дейтін баласы ұйықтап қалды. Ұйықтаған кезінде осы Усайд радиаллаху анху жаңа айтып өткеніміздей кеш батқан кезде бір Құран оқитын жақсы көретін мезгіл еді. Сөйтіп, атын байлап қазыққа Құранды оқып бастай бастайды. Оқылған кезде Бақара сүресінің алдыңғы 4 аятын оқиды. Аятты бастап оқып едім дейді, атым мені айналшақтап шаба бастады дейді. Ал Құран оқуымды тоқтатқан кезде атымда тыныштала салды. Қайтып сөйтіп бір-екі рет оқып көрдім дейді, атым қайтып сөйтіп айналшықтап құтырып жүгіре бастады. Сөйтіп балам Яхияны басып кетеді ме деп қорқып, Құран оқуымды тоқтаттым дейді. Сөйтіп баламды оятқалы жатқан кезде жоғарыға қараған кезінде, жоғарыда бір шамдар ұқсаған бір жарқыраған бір нәрселер жоғары қарай көтеріліп кетті дейді. Сөйтіп бұл оқиғаны Аллахтың елшісі алейхиссаламға ертесіне барып баян етті дейді. Ол кісі маған айтты дейді, сенің көргендерің періштелер. Сен таң атқанша оқыған кезде ол періштелер таң атқанша сенің Құранды тыңдайтын еді дейді. Сөйтіп осы кісі бәрімізге белгілі Құранды өте сүйді және Алланың елшісі алейхиссалам қасында көп ұзақ уақыт бірге болуға тырысты. Аллахтың елшісінің уағыздары арқылы бұл кісінің бір сезім пайда болды. Сол Аллахтың елшісі қасында болған кезде бір иманы одан да бекем болғандай етіп, сол Аллахтың елшісі қасында әр уақытта бірге болуға тырысып жүрді. Бірақ бұл кісінің бір жүрегінде бір орындалмаған арманы бар еді. Сөйтіп бұл кісі өзіндік бір сөзге шешендік шебері бар, шабандоз, батыр, көптеген қасиеттің иесі, сол қауымдастарының басшысы деп айтамыз ба. Сол кісі өзінің бір шешендік өнерімен айналасындағы сахабаларды күлдіртіп жатқан кезде Аллахтың елшісі ол да сол жерде бар еді. Күліп жатып, бұл кісіні бізді жақсы күлдірттің деп бүйтіп иығынан түрткен кезде бұл кісіні алды деді. Ей Аллахның елшісі алейхиссалам, сен менің иығымды ауырттың деді. Сол кезде Аллахтың елшісі Усайд ол кезде менен хақымды алды. Сөйтіп Аллахтың елшісі сол кезде үстіңгі киімі бар еді. Ал Усайд болса үстінде киім жоқ, сол кезде алды деді. Мен көйлексіз тұрдым ғой, сен көйлекпен тұр деді. Сол кезде Усайд радиаллаху анху айтады, мен Аллахтың елшісімен танысқаннан бері менде бір арман орнығып еді дейді. Қандай арман десеңіздер, осы кісіні құшақтайды дейді. Бірақ ондай мүмкіншілік туылмады дейді. Сол кезде осы мүмкіншілікті жібере алмайын деп мен Аллахтың елшісіне айттым дейді. Мен көйлексіз дедім, сіз көйлекпен тұрсыз. Сол кезде Аллахтың елшісі үстін ашты. Сол кезде менімен құшақтасқаннан кейін мен қатты құшақтап оның денесін сүйіп алдым. Сөйтіп өзімнің өмірдегі бір арманым бүгінгі жүзеге асты деп бұл кісі осыны айтып өтеді. Сөйтіп бұл кісі көптеген соғыстарда
Аллахтың елшісімен бірге көптеген соғыстарға қатысты. Және көптеген соғыстарда бәріміз Ухуд соғысында бұл кісі 7 жерден ең үлкен жарақаттар алды. Сөйтіп бұл кісі бірде Аллахтың елшісі бұл кісіні өте қатты бір құрметтейтін еді. Тіпті көптеген жағдайларда бұл кісі Аллахтың елшісіне келіп медеу айтты. Мен аңсарлық Мединада бір отбасын білемін деді. Жағдайлар өте нашар дейді. Сол неден түскен, соғыстан түскен қандай да бір қазыналарды бұл кісілерге де бөлсеңіз деді. Сол кезде Аллахтың елшісі ертерек айтқанында ғой, кеше келген дүнияны біздер бөліп тастадық. Келесіде менің есіме салды. Сөйтіп, келесіде бұл кісі есіне салған кезде Аллахтың елшісі алейхиссалату вассалам оларға бөліп берді, және бұл Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи айтты, Алла сені жақсылығымен жазаласын деді. Сол кезде бұл кісі нағыл деді, Алла саған бір керемет сауап берсін аңсарлықтардың баршысына деді, себебі аңсарлықтар өздерінің бәрімізге белгілі сабырлығымен аттары шыққан. Яғни бұл кісі Омар радиаллаху анхудың заманына шейін өмір сүрді. Сол заманда бұл кісі сөйтіп Омар радиаллаху анхуда бір соғыстан түскен бір қазынаны бөліп жатты. Бөліп жатқан кезде бұл кісіге бір көйлек ұсынды сыйға. Өйтіп осы көйлекті киіп алып бұл кісі мешітте намаз оқып жатты. Намаз оқып жатқан кезде қараса қасында бір кішкентай бала сондай көйлекті киіп ұзын сүйретіп бара жатты. Сол кезде бұл кісі үстіндегі көйлегін, сол баланың көйлегі үлкендеу екен деп үстіндегі жақындап намазын бітіріп болып сол балаға барып сыйлапты. Және Омар радиаллаху анху айтты, балаға да сондай көйлек бересің бе деп. Бұны естіген Омар ашуланып сол мешітке жетіп келді. Мешітке келсе, осы Усейд радиаллаху анху намаз оқып жатты. Болғаннан кейін не алды? Мен осы көйлекті негізі ол балаға бермеп едім. Мен ол көйлекті сол Ақыба жазығында бәрімізге белгілі биат берген, уәде берген мұсылмандардың біреуіне сыйға тартқан едім, бірақ өкінішке орай ол кісі ол көйлегін сатып кетті. Усейд ибн аль-Худайр радиаллаху анху сол Омар радиаллаху анхудың халифалығында дүниеден өтті. Бұнда бір Алланың сол кісі дүниеден өткен кезде өзінен кейін 4000 дирхам қарызы қалып. Сол қарызы балдары, қалған балдары оның қарызын қалай өтемекші болды? Сол кісінің өзінің бір жері бар еді, сол жерін сатып, сол қарыздан қалған адамға өтейтін болды. Бұны естіген Омар радиаллаху анху бүйтіп айтты: менің бауырым Усейдтің балдарын алақан жайғызып қалдыру мен үшін бір үлкен қателік деп, сол кісілермен кездесіп, сол кісілерге осы жердің қарызын жыл сайын 1000 дирхамнан беріп тұрайық. Оған дейін осы Усейд радиаллаху анхудың балдары осы жерден түскен жеміс-жидектерді сатып, кішкене бір пайда түсірсін деді. Сөйтіп, жаңағы қарыз беруші адам осы Омар радиаллаху анхудың айтқан сауалына келісті. Енді осы жерден осы керемет сахабаның өмірі де аяқталады. Тыңдағандарыңызға Аллах разы болсын. Осы тыңдаған аз да болса білгендерімізбен Аллах баршамызға амал етуді нәсіп қылсын. Ва ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин.